Шеврон компаниясы Румыниядағы тақтатас газын барлау мен өндіру жұмысын тоқтатты. Бұған румыниялық жобалардың бәсекеге қабілетсіз болу себеп деп түсіндірді компанияның Бухаресттегі өкілі. Ал мұндай төмен бағаны Шығыс Европа еліндегі жұмыстарды зерттеген Америкалық мұнай және газ корпорациясының мамандары берген. Мәліметтерге сай, Румыниядағы жобадан түсер пайда компанияның өзге елдердегі жобалармен салыстырғанда мардымсыз екені анықталған. Ал бұған дейін жергілікті билік қыруар қаржы жұмсалған барлау жұмыстары еш нәтиже бермеді деп мәлім етті.